Армыстар 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасанқызы. Бүгін мәдениет және ұлттық салт-дәстүр күні. Бұл күн мәдениетімізді, өнеріміз бен ұлттық құндылықтарымызды насихаттауға арналады. Мәселен, Ақмола облысында ұлыстың ұлы күніне орай 5000-нан астам шара ұйымдастырылады. Оның ішінде өнер фестивалі, мерекелік кештер, шығармашылық байқаулар мен экологиялық акциялар бар. Аймақтағы білім ошақтарында Наурыз мейрамын кең көлемде тойлап жатыр. Мектептегі осындай ауқымды шараның бірінен аймақтағы тілшіміз Абзал Балтабаев тікелей байланысқа шығуға дайын тұр. Абзал, қайырлы күн. Мерекеңізбен, мерекелік көңіл-күй қалай? Қайырлы күн, қуаныш, иә, мерекелік көңіл-күй жақсы сезіліп тұр. Барша көрермендерді ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймын. Иә, Ақмола облысында жалпы Наурыз мерекесі кең көлемде тойланып жатыр. Біздегі шаралар Лига 14-ші Наурыз көрісу күні басталған, енді 23-ші Наурыз экологиялық акциямен түйінделетін болады. Бүгін мәдениет және салт-дәстүрлер күні, осыған орай облыс орталығындағы нөмірі 9-ші мектепте мерекелік шара өтіп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ақшаңқан күйгіз үйлер тігіліп, спорттық шаралардан түрлі жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Жалпы осындай спорттық шараларға тек тұрғындарға ғана емес, тұрғындар сонымен қатар оқушылар да қатысып жатыр. Дәл қазір мен қатысушылардың бірін сөзге тартып көрейін. Ассалаумағалейкем. Мереке құтты болсын. Мерекелік көңіл-күй қалай? Қандай жарыс түрінен бақсынап жатсыз? Жарыс қалай болып жатыр? Соны айтып кетсеңіз. Уағалейкум ассалам. Мерекелік көңіл-күй өте жақсы. Барлығы жақсы өтіп жатыр. Мына мектеп ұжымына мында бір алғыс бізге осындай көңіл-күй сыйлап жатқанына. Бүгін мен қазақ күресінен 60 келі салмағында өнер көрсеткелі жатырмын. Ұлы күні Наурыз мейрамымен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын. Жақсы, көп рахмет Жантөре, сізге де бүгінгі жарыста тек сәттілік тілейміз. Иә, құрметті теле көрермендер, айта кету керек, мынау бүгінгі осы білім ошағы осы оқу жылында пайдалануға берілген. Қазір мұнда 500-ден астам бала білім алып жатыр. Бүгінгі осы оқушылардың барлығы осы мерекелік шараға бір қалмай барлығы қатысып жатыр. Оқушылардың көңілі шат. Енді біз ұйымдастырушылар жаққа беттей, ұйымдастырушыларды сөзге тартып көрейік. Ассалаумағалейкум, Тілеген Амангелдіұлы, мереке құтты болсын. Мерекелік көңіл-күй қалай? Бүгінгі шара бойынша нақтырақ, толығырақ айтып кетсеңіз. Уалейкум ассалам баршаңызға. Бүгінгі шара, иә, жаңа мектебіміз, өздеріңіз білесіздер, биылғы оқу жылында есігін ашқан, сол өзіміздің ұлттық мерекемізді ерекше қарсылайық деп осы құлагер аудандағы тұрғындарымызға, ата-аналарымызға, әріптестерімізге ұсыныс тастап едік. Бәрі бірауыздан қолдап, биыл президентімізге де 10 күн тойлаймыз деп Наурызды сол бастап кеттік. 14-ші күні міне бүгін жалғасып жатыр. Өздеріңіз көргендей мерекелік шарадан концерт, Қыдыр ата барлығы келіп батасын алып, үлкендеріміз, осы ауылдың тұрғындары да барлығы келіп енді шарамызды бастап жатырмыз. Бүгін салт-дәстүр күні, ана жақта ұлттық киімдер, ұлттық әшекейлердің выставкасы болып жатыр. Мына жақта оқушыларымыздың, ата-аналарымыз дайындаған жәрмеңке өтіп жатыр. Және де киіз үйлерімізді құрып, үш киіз үй шағын орталық бар біздің мектепте, білесіздер. Сол жақтан бір шағын орталық мектептен деп, мына жақта қамқоршылық ата-аналардан деп бір не құрдық. Ары қарай біздің іс-шарамыз жалғасады спорттық ойындармен. Сәрсенбі күні бастап кеткенбіз біз ойындарды, бүгін не финалдар өтеді. Яғни арқан тарту, бұқа тарту деген, қой көтеру, күрес, жер көтеру, арм рестлинг, волейбол, теннис, салт-дәстүр көрсету, соның барлығы бүгін енді осы іс-шарамен болады. Жалпы Тілеген Амангелдіұлы, осындай ұлыстың ұлы күнін атап өту жас өрендерге, оқушылар үшін қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Енді оқушыларымыздың тәрбиесіне, өзіміздің ұлттық дәстүрді еске алып ұмытпау үшін ол өте маңызды, өте зор, мол деп ойлаймын. Қаншама күннен бастап оқушыларымыз дайындалып жатыр. Ол жаңадан жаңа салт-дәстүрді біліп жатыр. Мына былай екен, естеді, апам айтып отыратын, әжем айтып отыратын деп, соның бәрін өздері етіп енді түсініп жатыр. Не үшін, қайдан келген ол салт-дәстүрлер екен. Жақсы, көп рахмет сізге. Мереке құтты болсын тағы да. Рахмет. Рахмет. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі мынау мерекелік кешті тамашалауға келген халықтың, көріп тұрсыздар, қарасы қалың. Бұл құлагер шағын ауданында бой көтерген жаңа мектеп болғаннан кейін жергілікті тұрғындар бұл мектептің ашылуын өте көп күткен, сондықтан да барлығы бір адамдай қалмай осы мерекелік кешті тойлауға
арнайы келген. Жалпы таңда басталған мерекелік кеш кешке дейін жалғасатын болады. Кеште волейбол, футбол сияқты, үстел теннис сияқты көптеген жарыстардан турнирлер өткізетін болады. Жалпы Ақмола облысында 5000-ға жуық шара Наурыз мерекесіне ұйымдастырылады. Алдағы уақытта осы шаралардан да біз тікелей байланысқа шығып әдемі материалдар береміз деген үміттеміз. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Қуаныш Абзал рахмет. Айта кетейік, Көкшетаудан тікелей байланыста әріптесім Абзал Балтабаев болды. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Елімізде қазақы нақыштағы қолөнер туындыларына сұраныс артты. Өнделген мал терісіне сурет салып, кәдесыйлар жасап жүрген Әбілхайыр Оразбахов осылай дейді. Этнодизайнер автоматты құрылғыларды пайдаланбай-ақ, әр бұйымды өз қолымен жасайды. Ұлттық ой-өрнекпен көмкерілген туындыларды шетелдіктер де сатып алып жатыр. Бұл сақ қызының мүсіні, мына жерде қазақтың домбырасы бейнелейді. Ол домбыра киеліп, торсық айналады. Бұл шеберханадағы туындылардың әрқайсы қазақ тарихы мен мәдениетінен терең сыр шерткендей әсер қалдырады. Этнодизайнердің негізгі мақсаты да осы. Ол төл өнерді ұзақ жылдан бері насихаттап жүр. Кейінгі кездері қоғамда қолөнер туындыларына сұраныс арта бастағанын байқаған. Бізде мындай туындыларға сұраныс өте көп. Қазіргі кезде мынау этно дизайн деген дамып жатыр. Сонан кейін интерьер, сонан кейін авторлық жұмыстар, авторлық өзінің проектлері, жаңағы суретшінің өзінің қолынан алу, қолтаңбаны сол сияқты. Сол сияқты жаңағы адамның сұраныстары кішкене енді-енді қалыптасып жатыр. Ол жіппен тіккеннен кейін оларға пішін беру үшін жаңағы құрылыс материалы құмды алып, оны сулап пішін береміз. Сөйтіп оны кептіреміз. Кепкеннен кейін жаңағы құм алынады. Шебер өңделген мал терісінен картина, кәдесый, тіпті мүсінде дайындайды. Көбіне ірі қара терісін қолданады. Өйткені қалың әрі сапалы дейді ол. Этнодизайнердің туындыларында қазақтың ойы өрнектерімен қоса ежелгі балбал тас пен таңбалы тас үлгілері де көрініс тапқан. Бұл үйге ілуге арналған кәдесый ірі қараның терісінен жасалған екен. Автор бұған жартайдай уақытын жұмсаған. Бұнда қола дәуіріндегі түркілердің тасқа қашап салған суреті бейнеленген. Бұл мүсіндерді талай шетелдік көрмелерге, осы республика бойынша Астана қаласында өтетін шаралардың бәрінде қатысып, шеберлер альянсына мен бірігіп осы талай көрмелерге шығып жүрміз. Сол кездерде халықтың өзіміздің еліміздің азаматтары, шетелдіктер бәрі де осы мүсіндерге ерекше бір қызығушылық танытады. Әбілхайыр Оразбахов әр бұйым үшін көз майын тауысып, ешқандай автоматты құрылғысыз-ақ өз қолымен жасайды. Ынтамен шынайы болмыс кез келген туындының мән маңызын аша түседі дейді ол. Ұлттық құндылықты ұлықтаған шебер Евразия дизайнерлері одағының мүшесі атанды. Ол қазақ өнерін әлемге кеңінен таныту үшін тер төгіп жүр. Еркебұлан Смадияров, Өрден Жарқынұлы, 24 кезет. Павлодарда киіз үй тігуден шеберлік сабағы өтті. Кәусар Бұлақ ата-әжелер мектебінің белсенділері Номадтайм жобасын қолға алды. Қариялар балаларға ұлттық құндылықтарды дәріптейді. Бұл жолы киіз үйдің тарихына қатысты тың мағлұматтармен таныстырды. Киіз үйдің шағын макетін әкеліп, оның құрылымын көрсетті. Кезінде көшіп-қонып жүрген қазақтың баспанасы болған киіз үй қыста жылы, жазда салқын болады. Тез құрылып жиналады, әсем безендіріледі. Бұл халқымыздың мәдениеті мен жоғары эстетикалық талғамын білдіреді. Сонымен қатар оқушылар ат әбзелдер мен де танысты. Қайыстан қырық таспа қамшы үретін шеберлер ел ішінде баршылық қамшыны ұстау мен үлудің де өз мәдениеті сақталған. Қазір біздің беріп жатқанымыз мына ұлттық салт дәстүр, тәлім тәрбие, мына көне заттарды дәріптеу, қандай бұйым бар соның бәрін дәріптеуде. Қалаяғы мына ас мәзірінен бастап, мына киіз үйіміз бар, қамшымыз бар, ат әбзелдеріміз бар. Бұл көшпенді халықтың тарих, оның бәрі айтылып жатыр. Осының ұлы күнін ұлықтау аясында көптеген шығармалар ұйымдастырылуда. Ол бүгінгі осы Номадтайм атты шығармашылық шеберлік сабағы. Ол қазіргі таңдағы облыстық кітапханадағы креативтік жастар орталығының арт студия атты жобасы аясындағы бүгінгі Номадтайм, ол жаңағы киіз үйді жинақтау және ішін безендіру жөніндегі шеберлік сабағы.
Шетел жаңалықтары Газа секторына гуманитарлық көмек келген алғашқы кеме келіп жетті. Оның бортында 200 тонна азық-түлік бар. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сүйенсек, аймақта тұрғындардың төрттен бірі тойып тамақ ішпейді. Әскери қимылдардың салдарынан аймаққа құрлық арқылы азық-түлік жеткізу қиындаған. Қажетті көмек жермен де, көкпен де тіпті теңіз арқылы жеткізіліп жатыр. Түркия жағалауында мигранттар мінген қайық апатқа ұшырап 22 адам опат болды. Арасында балалар бар. 4 жолаушы құтқарылды. Қайыққа мінгендер Таяу Шығыс пен Азия елдерінен шыққан мигранттар болуы мүмкін. Себебі осы аймақтардан қашқан босқындар Түркия арқылы көрші Грекияға өтуге тырысады. Биылдың өзінде түрік жағалауынан Эллада еліне 8000 адам заңсыз барған. Ел жаңалықтарына оралсақ, тоғызқұмалақтан Қазақстан құрамасы қыркүйекте Астанада өтетін көшпенділер ойынына қызу дайындалуда. Ұлттық құраманың бас бапкері еліміздің 4 түркін чемпионы Айнұр Жақаппаева. Айнұр Әпсадыққызы тоғызқұмалақты халық жадында жаңғыртып, жастарға үйретуден жалыққан емес. Тілшілеріміз білікті бапкермен жүздесіп қайтты. Айнұр Әпсадыққызы тоғызқұмалақты осыдан 40 жыл бұрын мектепте оқып жүргенде ұстазы Бақытжан Оспанұлынан үйреніпті. Кейін оқушылар арасында өтетін республикалық жарыстарға қатысады. Сонда Әбілді Ақшораев, Серікбай Тілеубаев сынды ұлттық ойынды жаңғыртушы жандардың тәлім-тәрбиесін алады. Тоғызқұмалақ ойылардың есеп ойыны. Ойын басталғанда есептен жаңылсаң, жеңіске жетуің қиын дейді бапкер. 162 құмалақты есептеп отырып, одан бөлек жүріс есептеп отыру керек. Әр құмалақ, мысалы, бірінші отауда жатқан бір құмалақ 9-шы отауға жеткенше дейін 9 жүріс береді. Сол сияқты әрбір 162 құмалақтың есебін санап отыру керек. Одан бөлек жұп, тақып, жейт, енді тұнып тұрған математика деп айтсақ болады бұны. 1990 жылдардың басында елімізде 9 құмалақ жанданады. Әртүрлі жарыстар ұйымдастырылады. Көз нашар көретіндер арасында да республикалық біріншілік өтеді. Зағиптар қоғамының мүшесі Мұсрат Елібакиев сол біріншіліктің алғашқы чемпионы атанады. Кейін ойынға қажетті ағаш тақтаның сызбасын әзірлейді. 2004 жылы Талғар қаласында қазіргі жалпы қолданыстағы тақтаны жасап шығарады. 5-6 түрін шығарып, содан соң әрбір жыл сайын біз мұны усовершенствовать етіп, осы деңгейге келдік. Мынаның размері 47-де 40. Бір отауда 20 тас сию керек. Соған осы мына 12 миллиметр құмалақтар үлкен адамға қолына ұстауға өте ыңғайлы. 2010 жылдан бері ұлттық зияткерлік ойынынан 6 рет әлем және Азия чемпионаты өтті. 2018 жылы Қырғызстанда өткен көшпенділер ойынында Айнұр Әпсадыққызы ұлттық құрамамен алтын жүлдені жеңіп алады. Биыл көшпенділер жарысы Астанада 42 айында болады. Сол 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына біздің қазір командамыз толығымен жасақталып, оқу-жаттығу жиындарында дайындық өтіп жатыр. Жалпы тоғызқұмалақ федерациясы осы көшпенділер ойынында 3 блокқа жауап береді. Ол осы зияткерлік ойындар, ол тоғызқұмалақ және Африканың Овари ойыны және Түркия елінің Мангала ойыны. Қазақстанға еңбегі сіңген бапкер Айнұр Жақаппаеваның шәкірттері үнемі халықаралық жарыстардан жүлдемен оралып жүр. Астанада өтетін көшпенділер ойынында да барын салатыны анық. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы. Ақтөбелік балдырғандар үстел теннисін үйреніп жүр. Өңірде спорттың бұл түрін балабақшадан бастап игеруге болады. Теннис орталығының мамандары олар үшін арнайы жаттығу бағдарламасын дайындаған. Бапкерлер болашақ чемпиондарды осы жастан бастап тәрбиелеуді көздейді. Теннис күшті. Мен ерте өскен кезден теннисті қатты ойнаймын. Сосын чемпион аламын, медаль аламын. Бұл балабақшаның тәрбиеленушілері тенниспен етене таныс. Мектепке дейінгі мекемеде үлкен теннис үйірмесінің ашылғанына 15 жылдан асты. Бала күннен ракет ұстап, артынша кәсіби спортқа бет бұрған түлектер де бар. Сондықтан ата-аналар биыл дене шынықтыру бағдарламасына үстел теннисін қосуды бірден қолдаған. Спорт это для ребенка самое важное. Балдырғандар үшін спорттың маңызы зор. Денсаулықты нығайтумен қатар салауатты өмір сүру үрдісі де бала күннен қалыптасады. Шұғыл шешім қабылдауға жылдамдық пен ептілікке үйрететін үстел теннисін балаларымыз қызға ойнайды деп ойлаймын. Әзірге балаларға үстел теннисінің қыр-сырын облыстық спорт мектебінің бапкерлері үйретіп жүр. Оған қоса дене шынықтыру нұсқаушыларына да шеберлік сағатын өткізеді. Арнайы бағдарламаны игерген педагогтар жаттығуды өздері де жүргізеді. Они будут
Балалар бастапқыда ракетканы дұрыс ұстау, шарды ракетканың үстіне қойып, тепе-теңдікті сақтау сияқты қарапайым жаттығулар ғана жасайды. Келесі кезеңде шарды қағып алу, бірге қозғалу сияқты ептілігін дамытамыз. Ойынға қызыққандар болашақта біздің орталықта жаттығуын жалғастыра алады. Үстел теннисін балабақша бағдарламасына енгізу бұқаралық спортты дамытудың бір қадамы ғана. Бастапқыда 500-ден астам бала қамтылады. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 1500-нан асуы тиіс. Франция, Германия. 5-6 жасар балаларға арналған жаттығу бағдарламасын Франция, Германия, Қытайдың тәжірибесіне сүйеніп жасадық. Жалпы үстел теннисінен әлем чемпиондары, олимпиада жүлдегерлерінің барлығы да балабақшадан бастап шұғылданады. Біздің балалар да болашақта чемпион болатынына сенімдімін. Спорттық құрал жабдықтар жыл соңына дейін 20 балабақшаға жеткізіледі. Бұдан бөлек өзге облыстардан хабарласып, тың жобаға қызығушылық танытқандар да бар. Мансұр Исхожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе 24 KZ. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.